Калифорния штатына қарасты Монте-Сити қаласының тұрғындары біртіндеп үйлеріне қайта оралып жатыр. Нақтырақ айтсақ, олар үйлерінің апаттан аман қалған жерлеріне оралуда. Ендігі кезекте олар апаттан кейінгі зардапты есептеулері қажет. Өткен сейсенбі күні лай көшкіні орын алған еді, салдарынан 17 адам жапа шекті. Түнгі 3:30-да жаңбыр басталды, ал 4-те шамасында үйге белгісіз нәрсе орын алды. Бірдеңе жарылғандай болды, меніңше бұл газ құбыры секілді. Өрттің жалыны биіктей берді, жаңбыр жауып тұрған еді. Мен не болып жатыр деп ойлаған едім, айтып жеткізе алмайтын әсерде болдым. Бұл кенеттен орын алған жағдай, судың бойында тастар, көліктер, ағаштар мен металл қаңқалары болды. Бір 20 секундтай жүк көлігі секілді, дыбыс шықты, ол өзінің жолындағы барлығын жайпап кетті. Джонсонның отбасы дін аман қалыпты. Олар бағына орай таңертеңгілік үйден шығып үлгерген, сондай-ақ олардың 3 үй жануарды дін аман қалған. Мен ас үйде болатынмын, далаға шығайын деп жатырған кезде сулы қабырғаны көрдім. Біздің төбетіміз болатын еді, соны қолымызға алып шықтық. Көжектердің клеткасы автокөліктің төбесінен таптық. Мен қоршаудың ішінде көжектерді өлі табамыз ба деп ойлаған едім, алайда олар тілі қалыпты. Олар өте лас еді. Өрт сөндірушілер Мишка атты мысықты да тауып алған. Ол лай көшкіні басталған тұста үйде жалғыз қалған кереуеттің астына тығылып қалыпты. Монте-Сити тұрғындарының 17 азаматы жапа шекті. Сондай-ақ 20-ға жуық азамат үсті-үсті жоғалып кеткен, 28 азамат жапа шегіп отыр. Жергілікті тұрғындар бір-бірін қолдап, бірге өмір сүруге тырысып жатыр. Үй енді жоқ, алайда жайғаны үй емес, киім барлығы да жоқ. Біздің қаламыз кішкентай, қаза тапқан жандардың есімін естіген кезде қатты қиналып қаласың. Біздер дін аман қалғанымызға қуаныштымыз. Бұнда Монте-Ситиде барлығы бір-бірін таниды. Бірнеше азаматтың үсті-үсті жоғалғанына көңіліміз түсіп отыр. Барлығы табылады деп сенеміз. Біздің достарымыз туралы қайғылы ақпарат естідік. Бұл енді қиын жағдай. Отбасымыз дін аман қалғанына қуаныштымын. Жаңбырдың салдарынан орын алған лай көшкіні 300 үйді қиратып үлгерген, сонымен қатар жүздеген тұрғын лай көшкінінің салдарынан зардап шегіп отыр. Италияның үкімет басшысы Пауло Джентелени Грекия, Кипр, Франция, Мальта, Португалия, Испания лидерлерін Римде орналасқан Мадам Вилледе қабылдады. Бұл жерде оңтүстік Еуропа кеңесінің төрағалары бас қосты. Жиында сөз алған Италияның үкімет басшысы Еурокеңес елдерінің бірлесе жұмыстануы керек. Сондай-ақ олар Еуропадағы экономикалық жағдай тұрақты, сол себепті келешектегі қаржы құю мәселесінде тілге тиек еткен еді. Мен біздің үлкен мақсатымыз бұлай суреттер едім. Біздер Европаға деген қызығушылықты дұрыс пайдаланып, келешекте ақша табуды жоспарлауымыз керек. Францияның президенті Эммануэль Макрон мұндай жиында өзінің президенттікке тағайындалған соң бірінші мәрте қатысуы. Ол Еурокеңес шекарасына көңіл бөлуді көші-қон тоқырауынан шығудың жолында айтып өтті. Менің ойымша барлығы бірлесе күш жұмсап қимылдау керек деп түсінем. Сол себепті шекара шебін дұрыс күзету керек, босқын статусымен де жұмыстану керек. Қорытынды декларацияда 7 елдің басшысы дамудың басты факторларын атап көрсетті. Олардың қатарында азаматтардың әлеуметтік және экономикалық жақсы өмір сүруі, заңсыз миграция және қауіпсіздік мәселесі де бар. Сондай-ақ жиын барысында екіге бөлінген Кипрде сөз болды. Қатысушылардың барлығы бұл түйткілді сауалды тек халықаралық резолюция бойынша шешу керек деген пікірде. Бұл құжаттарда тәуелсіздік пен шекара аумағы нақты көрсетілген. Келесі оңтүстік саммиті сол жерде ұйымдастырылмақ. Африкандық босқындар өмірін өлімге тігіп, итальяндық Барданеке қаласынан Францияға табан тіремек. Олар Альпы арқылы барлық шекара пункттерін айналып өтуді жоспарлапты. Оларды тіпті боранда тоқтата алмаған. Босқындардың басым көпшілігі бұрын-соңды қарды көрмепті. Олардың киімі жұқа. Босқындарды өлімнен жергілікті альпинистер құтқарып қалуға талпынып жатыр. Олар таулы аймақты кезіп, босқындарға бұл аймақтың қауіпті екенін түсіндіруде. Босқындардың біразы кері қайтуға шешім қабылдады.
Біздер күрті қарда қалып қойған бірті босқындарды құтқарып алдық. Олар боран болған кезде жолға шығыпты. Босқындар алға қарай жүре алмаған екен. Бір кездері азаматтардың біреуі аяқ киімін жоғалтып алып, аяғын үстіріп ала жаздаған. Қауіпті аймақта жүруге болмайды. Ерікті дәрігерлерде үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп жатыр. Кейбір жандар алған беттерінен қайтпай шекарадан өтіп кеткісі келеді. Сол кезде олар қармен бетпе-бет кездеседі. Тіпті соқпен өзге қиындықтарға да тап болады. Біздер дәрігерлер оларға медициналық көмек көрсетіп, барымызша қолдап жатырмыз. Таудағы босқындардың біразы үсіп қалған. Ал бұл гвинейлік азаматтың жолы болып, ол өз еркімен қайта оралып отыр. Мен таулы аймақта қызмет жасайтын құтқарушылар тобын кездестірдім. Олар маған, мына таудан өту қиын, дұрысы қайта оралған жақсы болады деп айтты. Мен олар айтқан кеңеске құлақ аспадым. Себебі бұл походқа ұзақ уақыт дайындалған едім. Мен алысқа кетіп қалдым, алайда әлім құрып кейін қайттым. Мына барлық африкалық азаматтардың баршасы ең қауіпті саналатын Сахара мен жерорта теңізін артта қалдырған, енді тағы да бастарын қатерге тігуге даяр. Тек Еуропаға жетсе болғаны. Сәтсіз аяқталған походтан соң көптеген босқындар Туриндегі лагерге қайта оралып жатыр. Олар бұл әрекетін тағы да қайталап көрмек. Лас-Вегаста жаңа технологиялардың жетістігі қамтылған халықаралық көрме ұйымдастырылып жатыр. Биылғы жылы аталмыш шара ақылды интеллектке арналған. Биылғы жылы ақылды интеллектті көптеген компаниялар ұстанып отыр. Олар түрлі тұрмыстық техникаларды бұқара халықтың назарына ұсынуда. Көптеген компаниялар өздерінің өнімдерін қолданып жатыр. Айталық теледидар, тоңазытқыш, ас, үй мен өзге тұрмыстық техниканы атап айтуға болады. Тұтынушылардың өздерінің қондырғыларын ғаламтор арқылы қадағалай алатын мүмкіндікке ие. Бұл керемет процесс. Біздің саңшарғыз еден жуады. Біз үйде болмаған кезде жарық сөнет, барлығы автоматты түрде сөніп тұрады ғой. Бейне жазба арқылы балалардың не істеп жатқандығын қарауға да болады. Сонда яқы көрмеде өзге қойылған бағдарламаларды да көруге болады. Лас-Вегас қаласында халықаралық көрмеде тұтынушылар электроникаға бағыт алған. Жыл сайын халықаралық көрмені әлемнің түпкір-түпкірден 100,000 адам арнайы көруге келетін көрінеді. Лас-Вегасте FitExpo фитнес-шаттығулар арасында шара өтіп жатыр. Егер жаңа гаджет шыққан кезде, оны мына жерден табуға болады. Биылғы жылы демонстрация барысында ең танымал кішкентай батуттар үлкен сұранысқа ие болып отыр. Олар арықтауға септігін тигізіп, адамға рахат сыйлайтын көрінеді. Сонымен қатар танымалдылыққа ие слэклейндер де бар. Ол арқанға ұқсайды, алайда оның ені үлкен. Одан секірген кезде болшық еттер қатаяды. Zumba Strong жаңа дәуірдің жаттығулар саналады. Ұйымдастырушылардың сөзінше, бұл спорт көрме, спорт клуб, спорттық тағам, киім мен қызметтер бас қосқан, тоғысқан жерлер болып табылады. FitExpo бұл түрлі фитнес шаралар. Көрме барысында стендтар, түрлі тауарлар мен тағамдардың барлығы осы жерде бар. Яғни барлық фитнестердің барлық түрін осы жерден кездестіруге болады. Шара барысында түрлі сарапшылардың пікірін тыңдауға болады. Көрмеге келген жандардың қарасы жыл сайын артып келеді. 5 жыл бұрын осының бірі де болмады. Енді біздің қолымыз шыныққан, қолымызда тіпті тартылдамыр. Жаңашылдықтардың қатарында жүгіру жолағы да бар екен. Парижде Калинерис универмагының ашылу салтанатын күтіп жүрген адамдар көп. Осы дүкеннің ашылу салтанатына орай ауқымды жеңілдіктер күтіліп отыр. Дүкеннің өзі қаланың адам көп жүретін көшесінде орналасқан. Қала тұрғындары таңмен ерте келіп, кезек алып, тауардың ең жақсысын алуға асығып жатыр. Біз жеңілдіктермен қажетті заттарды сатып алғымыз келеді. Тауардың сапасына да қараймыз.
Әдетте үкімет жылына 2 мәрте жеңілдіктер маусымын жариялайды. Осы жылы жеңілдіктер науқанының 6 аптадан 4 аптаға дейін қысқарту көзделіп отыр. Тіпті осы жерге әлемнің басқа жерінен келіп сауда жасап жүрген жандар да бар. Мен соңғы 40 жылдан бері жеңілдіктің бірінші күнінде келемін, себебі алғашқы күні жақсы дүние сатып алуға болады. Мен өте мұқият адаммын, өзіме керектіні бірінші күні тауып аламын, содан кейін келмеймін. Меніңше елдің экономикасы жақсы емес, сондықтан да адамдар арзан жерлерден керек заттарын алғысы келеді. Мен жеңілдіктер науқанында көп ақша жұмсайтын адам емеспін. Мен тек өзіме керектіні ғана сатып аламын. Егер аяқ киім керек болса, аламын. Бір жерден арзан баға көріп қала сала алмаймын. Францияның ұлттық экономикалық зерттеу институтының есебінше, қазір француздардың сауда-саттыққа деген сенім артқан. Лондонда миллиондаған адам тұрады, ол басқа қалалар секілді аймағын кеңейтіп келеді. Бұл қалада адамдар табиғатпен сырласып демалатын орын бұл саябақтар, бірақ адамдар құстардың үнін тыңдап ағаштардың көлеңкесінде жиі отыра бермейді. Британиялық ғалымдар табиғаттың адам сана сезімі мен психологиясына оң әсер ететіні туралы ғылыми дәлелдеп шықпақшы. Лондонда зерттеу жұмыстармен айналысатын лаборатория 100 000 адамның табиғат аясында демалып жүрген сәтіне зерттеу жүргізген. Сол сәттегі адамдардың көңіл күйлері мен сезімдері туралы қорытынды жасамақ. Бағдарлама барысында адамдар өздеріне қойылған сұрақтарға жауап берген, ал жас бағдарламасы арқылы олардың қайда жүргендері анықталып отыр. Қалада тұратындар психологиялық тұрғыдан артта қалып қоюлар мүмкін екендігі рас. Мысалы, ауылда тұратын адаммен салыстырғанда қалада тұратын адам психозға шалдығу қаупі жоғары. Біз бұған қаладағы қандай жағдай нақты әсер ететінін білмейміз. Адам психикасына бәрі әсер етуі мүмкін. Көшедегі шу, машинаның көптігі, адамның көптігі, қала неғұрлым көп болған сайын сол ғұрлым қауіп те жоғары. Біз қаладағы адамды ауылға апарып зерттеп көрген кезде адамның психологиялық жағдайын жақсарғанын байқадық. Ал қала неғұрлым үлкен болған сайын адамның психикасына да кері әсер ете береді. Енді ғалымдар осы зерттеуді клиникалық зерттеумен ұштастыруды ойлап отыр. Енді адамдардың іс-әрекетін дәрігерлер бақылайтын болады. Ал осы бағдарлама адамдардың эмоциясы мен мінез-құлқын бақылап отырады. Табиғаттың адам денсаулығына пайдасы мол екендігін бәріміз білеміз. Бірақ қаланы жоспарлау кезінде соны қалай жасауымыз керек, осы мәселені ойлауымыз қажет. Зерттеу жұмысы денсаулығы жақсы адамдар мен психикасында ақауы бар адамдардың арасында бір уақытта жүргізілген. Сиднейдің теміржол вокзалының маңайында Элвис Преслидің жанкүйерлері жиналды. Осы жерде әйгілі әншінің музыкасы ойнап, адамдар бастарына парик киіп, өздерінің сүйікті әншісіне ұқсап баққан. Олардың ішінде әншінің жары да бар. Олар өздерінің сүйікті әншілерін Паркс қаласында өтетін фестивальға шығарып салып жатыр. Біз бүгін жұлдыз болдық. Элвистің машинасына отырып серуендеген, оны қолдаған деген бақыт қой. Олардың ішінде фестивальға жыл сайын барып жүргендер де бар. Элвистің жанкүйерлеріне бұл керек дүние. Біз бұл кешкі жиын үшін келдік. Міне, адамдардың бәрі пойызда, бұл жерде ешкімнің іші пыспайды. Жолаушыларды арнайы бағдарлама арқылы қуанту жоспарланған. Біз бірнеше бекетке тоқталдық, көңіл күйім керемет. Біз қатты қуанып отырмыз, бәрі керемет. Парксте бұл фестиваль 26 жыл қатарынан өтіп келеді. Ол 4 күнге созылады. Бұл жерде Элвистің 25 мыңдай жанкүйері жиналады. Жами дәмі қосылған ақ шоколадтар енді сәнге айналады. Иорданияда жергілікті тәтті шығарушылар осындай әдіс ойлап тапқан. Жамит негізі ұлттық тағамдарға қосылатын қоспа. Оны негізі ешкінің немесе қойдың сүтінен дайындайды. Дайындалу кезінде тұз қосады. Соның арқасында ол қатты болып шығады.
Тәтті шоколад жеу отырып, ол қышқыл болады деп күтпейсіз ғой. Бұл конфеттің құрамында жамит қосылады. Сондықтан оның дәмі ерекше болады. Бұл енді біреуге ұнайды, ал біреуге ұнамауы мүмкін. Қазір бұл тәттілер дүкендерде сатылып бастаған тұрғындардың пікірі де түрліше. Алдымен жамиттің дәмі сезіледі, сосын барып тәтті шоколад дәмі келеді. Олар бір-біріне ұқсамайды, бірақ өте тәтті. Мен бұлай тәтті болады деп ойлаған жоқпын. Біздің елде жамит қосылған тағамдар өте көп. Мейрамханалардың бас аспазшылары жамитті шоколадқа қосуға қарсы. Жамит өте дәмді тағам, бірақ ол десерт емес, оны шоколадқа қосу мүмкін емес. Мен оны бірінші рет естіп тұрмын. Шоколадқа жамит қосып дайындау жұмысына 3 ай уақыт кетіпті ол үшін. Олар дұрыс таңдау кезінде біраз жұмыстанғандарын да айтады. Француз Робер Маршан өзінің спорттағы карьерсін тоқтататынын айтты. Ол әйгілі вело шабандоз болатын. Оның жасы қазір 106-да. Ол қазір енді ешқандай спорт рекордын орнатуды көздемейді. Ал былтырдың өзінде бірнеше мәрте рекордты жаңартқан болатын. Ол өмір бойы велосипедпен әлемді аралап жүрген адам. Робер Маршан жалғыз өзі тұрады. Оның жағдайын қазір дәрігерлер қарап отыр. Дәрігерлер ақсақалға қатты дене жаттығумен айналысуға болмайды деп кеңес берген. Енді ол тек арасында ғана велосипедке ғана отырады. Бұл ақсақал екі бірдей дүниежүзілік соғысты бастан өткерген. Ол өмір бойына көлік жүргізушісі, өрт сөндіруші, спортшы болып қызмет атқарған. Әрі үйінде түрлі бақша өнімдерін өсірумен де айналысыпты.